Шығыс Қазақстанда туған жер деген атаумен кәсіпкерлер форумы басталды. Алқалы жиын елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында айтылған туған жер жобасының аясында ұйымдастырылды. Шара еліміз бен алыс жақын шетелдерден 700-ге тарта кәсіпкердің басын біріктіріп отыр. Форумға келген көпшілік өңірде жүзеге асырылған әлеуметтік жобаларды бейнелейтін фотогалереяны тамашалады. Бұдан бөлек облыс кәсіпкерлерінің қатысуымен туған жер бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында аукцион өткізіледі. Осы арқылы білім беру мекемелерінің инфрақұрылымдарын дамытуға бағытталған «Менің мектебім» сияқты жобаларға инвестиция тарту көзделген. Біз бүгінгі күні ауылымызда мектебімізге 1,5 миллиондай ақша құямыз. Көмек ретінде біздің балалар жақсы көрнікті образование алу үшін. Енді ондай шараларды біз ауылда көп жасап жатырмыз. Біз 20 жылдай сол ауылда тұрып істеп жатырмыз. Бізде детский сатымыз ашылды. Міне бүгін мектепке көмектесіп жатырмыз. Бұның бәрі ауылға келген жаңалық. Сондықтан біздің балалар оның бәрін ертең өсіп, өніп, ауылдарын көтеретін азамат бола ма деп сондай ниетпен келіп отырмыз.